Аяғынан айырылған азаматты еңбекке жарамды деп таныған. Алматы облысының тұрғыны Серік Қарабаев оны екінші топтан мүгедектіктің үшінші тобына не үшін ауыстырғанын түсіне алмайды ал. Айтуынша комиссия жағдайды түсіндірмей атүсті шешім қабылдаған. Ал Талдықорғандағы медициналық әлеуметтік сараптама орталығы бұл қорытындыға Серік Қарабаевтың өзі қарсылық танытпады дейді. Ауруы асқынғасын Серік Қарабаевтың былтыр тізеден жоғары аяғын кесуге тура келді. Екінші топтағы мүгедек деп танылды, бірақ бертінде комиссия оны қайта қарап, жұмысқа жарамдысың деп үшінші топқа қисынсыз ауыстырды дейді. Аяғым ұстады, кішкене тексерген болды, сау жерге шығарып қойып қойды. Аяғы барлар очередьте тұрды. Бірақ мен осылардың очередьіне қойып қойды. Мен қасында тұрмын. Олар аяғы барлар отырды. Мен азана кешке дейін есіктің алдында тұрдым. Олар алып документтерімді қарады да ішке шақырды. Арасында 15-20 минут өткеннен кейін. Үшінші мүгедектікке өттіңіз деді, қолыма қағазды беріп жібере салды. Онсыз да аяғынан айырылған азамат бұл шешімнен кейін сенімінен де айырылғандай күйге түсті. Отбасы жалғыз жәрдемақысын талқан етіп келген. Енді оның да көлемі қысқарады. Протез былтыр алғанмен аяғының жарасына байланысты киюге келмейді дейді. Сұрадым, протез киіп жұмыс істеуге болады деді. Протез келмейді. Өйткені менде екі рет тамырды ашқан. Жанымды қалай бағам? Екі аяғы бар адамға жұмыс табылмай жатқанда мен бір аяқпен қалай жұмыс істеймін? Ал Талдықорғандағы медициналық әлеуметтік сараптама орталығы өз қорытындыларынан еш әбестік көрмейді. Протезбен ақ жұмыс істеуіне болады, шешіммен келіспесе шағымдансын деп әңгімені қысқа қайырды. Бізге берген құжаттар мен науқасты қайта қараудың нәтижесінде үшінші топтағы мүгедектікке ауысады деген қорытынды шығардық. Жұмыс жағына қатысты айтар болсақ, жауапты мекемеге хабарласуы керек. Мәселен, үшінші топтағы мүгедектер күзетші, вахтер секілді отырып істейтін жұмыстар. Комиссия шешімі 14 ақпанда шықты. Енді Серік Қарабаевтың ол қорытындымен келіспей шағымдануына 3 ай уақыты бар. Асқарбек Қазанғап, Мұрат Нұрмағанбетов, КТК, Алматы облысы.